Желтоқсан айының соңғы күндері де келіп қалдық. Осыған орай жылдың қорытындысын шығаратын уақыты таяған сияқты. Абай атындағы Шығыс Қазақстан гуманитарлық колледжінің стратегиялық даму бағытына байланысты көптеген іс-шаралар атқарылды. Жыл қорытындысы бойынша колледжіміз халықаралық, республикалық, облыстық көлемде көптеген игі істер атқарып, барлық салаларға жемісті қатысты. Және жақсы жетістіктерге қол жеткізді. Қарағай ауданының Свинчанка ауылында оқу және өндірістік практика базасы ашылды. Базада